Assalomu alaykum, mening kanalimga xush keldingizlar. Bu videoda kartoshka qo'shilgan голубцы жасаймыз. Голубцаларimiz осындай сочный bo'lib шығу үшін bizga bir piyaz, bir kartoshka, bir chesnok kerak bo'ladi. Болгарскийлерді мен осылай тазалап алдым. Сұйық май, тұз, дәмдеуіш және күріш керек болады. Етіміз де дайын. Картошка мен пиязды майда төртпіштеп турап аламыз. Етімізді қосып, сұйық май, тұз бен дәмдеуіштерімізді саламыз. Бір араластырып алып, үстінен күрішті саламыз. Барлығын араластырып, дайындап аламыз фаршымызды. Дайын фаршымызбен осылай болгарскийлерімізді толтырып аламыз. Ardından подписка жасап, колокольчикті басып қоюларыңызды ұмытпаңыздар. Келесі видеоларды жіберіп алмас үшін. Картошка қосылған голубцаларымызды морозильникке салуға болмайды. Картошкасы қарайып кетеді. Болгарскийлеріміз осылай фаршпен толтырып алдық. Енді зажарка жасаймыз. Бізге бір пияз, бір чеснок, бір сабыз, помидор керек болады. Қазанға май қоямыз, сұйық май. Пиязымызды салып, осылай сарғайғанша қуырып аламыз. Үстінен помидорымызды саламыз, бір араластырып. Тұзымызды, сәбізімізді салып, бір араластырып, голубцаларымызды теріп аламыз. Чайнекте қайнап тұрған суымызды, болгарскийлерімізді көмілгенше қоямыз. Осылай қатты қайнатпай, орташа отпен пісіріп аламыз. Осылай голубцымыз дайын. Ішіне картошка салсаңыздар, болгарскийлердің іші толық болып, ісіңкіреп піседі. Видеоны соңына дейін көргендеріңіз үшін рахмет. Сау болыңыздар.